Сәлеметсіздерме, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғаныңыз келсе, арнадағы подписаса және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін ал ендеше бастадым. Синоптиктер күзде ауа райы қандай болатынын болжады. Синоптиктер Қазақстанда күзге арналған ауа райы болжамын ұсынды деп хабарлады ел.кз ақпарат агенттігі. Олардың айтуынша елдің кейбір аймақтарында жауын-шашынның көп мөлшері тіпті өңірлердің бірінде аяз болады. Жылы және де бұлтты ауа райы қыркүйектің бірінші онкүндігінде ғана болады. Содан кейін атмосфералық фронттардың жиі өзгеруі байқалады. Бұл республиканың көп бөлігінде тұрақсыз ауа райын тудырады. Жаңбыр екпінді жел және де ауа температурасының жиі ауытқуы күтіледі. Ал солтүстік аймақтарда түнде минус 1 градуске дейін аяз болуы мүмкін. Оңтүстік аймақтарда жоғарғы қысымда аймақтың әсерінен жауын-шашын нормадан аз болады деп болжанды. Және де температура фоны салыстырмалы түрде жылы болып қалады. Алайда бір ай ішінде температура біртіндеп төмендейді, түнде 15-23 градустан 3 градусқа дейін. Ал күндізі 25-35 градустан 15 градусқа дейін. Қыркүйекте ауа температурасы республиканың көп бөлігінде батыста елдің шығысы менен оңтүстік шығысындағы таулы аймақтарында нормада 1 градусқа жоғары болады деп күтілуде. Қыркүйекте жауын-шашын мөлшері республиканың көп бөлігінде нормаға жақын және де нормадан асады. Елдің оңтүстік аймақтарында нормадан аз болады деп болжанды. Қазан менен қараша айларында күзден қысқа біртіндеп көшуі күтіледі. Жалпы Қазақстанның негізгі бөлігінде ауа температурасы өткен жылдар менен салыстырғанда төмен болады. Ал жауын-шашын мөлшері норма деңгейінде және де елдің барлық өңірінде көбірек болады деп болжанады. Ал республиканың оңтүстік батысы менен орталығында шашын нормадан аз болады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатты болыңыздар.